Саламатсыздар ма? Біліп жүрімге жазыламыз, лайк басамыз. Бичиудің хаты, аштық туралы Голощекинге. Хаттың авторлары Ғабит Мүсірепов, жазушы. Мансур Хатаулин, Қазақ мемлекеттік баспасының меңгерушісі. Емберген Алтынбеков, Алматы комвузының қызметкері. Мұқаш Дәулетқалиев, Алматы комвузының қызметкері. Қадыр Қуанышев, Қазақ АКСР мемлекеттік жоспарлау комиссиясының сектор басшысы. Бесеудің хаты 1932 жылы шілде айында аштық апаты мен себептері туралы Голощекинге бесеудің хаты Ғабит Мүсіреп, Хатулин, Дәулетқалиев, Алтынбеков, Қуанышев жазды. Онда көтерілген мәселелер: орташаларға байлармен бірдей соққы берілді. Сондықтан орташалар байлар жағына шығуда. Байлар малды қырып тастауға тырысуда. Жалған колхоздарды ұйымдастыру жалғасуда. Өлкеде ашығушылар саны көбеюде, яғни ашаршылықтан өлімі көбеюде. Бесеудің хаты жазушы Ғабит Мүсіреповтің өзінің саналы ғұмырындағы халық үшін жасаған бірінші ерлігі еді. Сталинге қазақтың белгілі қайраткері Дәулетқалиев, Алтынбеков, Ғатаулин, Қуанышев, Мүсіреповтар ашық хат жазды. Біліп жүрімге жазыламыз, лайк басамыз.